Сәлем алейкум, құрметті зрителер, ақшам шәріптеріңіз қайырлы олсын. Милли телеканалының жанлы эфирінде ашықлав программасы ве студияда мен Левиза Сейдбелялова. Ве невбеттеки ярым саат девамында невбеттеки ашық субетіні дихатыңызға тағдим етмеге біз енді азырмыз. Ве бүгін студиямызның мұсафыры Қырым мұсылманлар муфтисінің муавені Айдар Хожа Исмаилов. Айдар Хожа, сәлем алейкум, қош келдіңіз. Сәлем, сау болыңыз. Эрвахата кикибы создан студиямызда кормеге пек мемнюн мыз бір сырасу алерымыз бар бүгін сізге айдыруча ве бір үнчеден неден башламаға истередім ки бүгін біз жанлы эфирдеміз ве мен сержелерімізге мұрачат етем. Урметлі сержелер, бізім студиямызда бүгін жанлы телефон чалыша ве егерде бізім суалерымыз бойынша бірде бір теклифлеріңіз, мұрачатларыңыз олса мытлаха телефон ача болер, сіз бүгін Айдыруча Исмаилов бізім суалерымызге жевап берешек ве мытлаха бізім студиятымыздың иштыракчысы олыңыз. Ве біз башлаймыз. Бөле бір мевзудан башламаға істередім ке Айдыруча. Мына ал-азырда Калгас Султан Академи объектінің қаламтылары ерінде бүгінгі күнде мына бөле қанунсыз құрушылық ішлері барымақта. Біз білеміз ке бұ объект мемаржылық абеделерінің жедверіне көре. Дени идаре тарафында насыл бұ вазиет изат біліне? Бұ топырақ үшін дейіні идаре оларақ бізлер әнді ұзын вақытлардан берлік күреш алып барамыз. Тап Украина вақытындан башлап, бұ меркезі жұма жәме топырағы, жұма жәменің құрылышы үшін топырақ айрылма әсінасында бұ топырақ қаққында лав күткен әді, о вақыт үш тәне ер теклиф әтілген әді. Бұ үш тәне теклиф әтілген ерлер арасында мына шымды бұ қанунсыз құрушылық алып барылған ве әвелден Калгас Султанның ері де бар еді. О вақыт дини идаре оларақ мүфти әфендіміз о топырақны қабыл етмеді, чүнкі о ер затен тарихи оларақ бізін, яғни қырым татар ве мұсылман халқының мирасыдыр. Ве ондан соң шымды жұма жәме құрылған ер қарарлаштырылды. Бізін дини идаре оларақ бір аман-аман 10 елдан берлі дефаларжа, чоқ кере мұрачатларымыз Ахмеджи Шейер Акимиетіне олды, ама фарқлы маначықларнен бұ топырақ бізлерге айрылмады. Де, о ерде лидовый каток құрылмаға спонсор бар деп бізін теклифіміз рет етілген әді, сон бина құрылмаға істенген әді, сон да башқа бөле бір социальный объектлер құрмақ түшінжесі бар әді акимиетінің, еді ең азындан бізге бұша келді айтыла әді. Иште, мына да соң біз бір 15 сенесі ғалиба огренді ке енді о ерде 4 тане дамарты, 3 танесі собственніске дейік, бір танесі де кералыққа тиджари іш алып бармақ үчін айрылған еміш. Ве бұ инсанлар оны кімсі сатып алған, кімсі кералық аңлашманын енді озыны кечіргеннер. Ве іште бұ 4 тане дамартының сайыплерінден бір данесі, енді анда құрушылық башлады, ве озыны шақси, яғни ИЖС деп айтыла, шақси ев құрмақ үчін бұ мақсадынен о еріні сатып алған, онда бөле бір аңлашма бар, сатып алғанынен алақалы, ве о анда ев құрмаға башлады. 17 сенесі, баш олмады бұ вақыт ішінде фарқлы ішлер, лафлар алып барылды, әм акимиетінен, әм де шеерінің акимиетінен, да, соң университетіміздің де ілім адамларынен бір ақыл фикер танышып, біз бір тогерек маса яптық дини идаренің тәшеббүсінен, ве анда шеер, Ахмеджи шеер музейінден де, ондан соң бұ медени мирасыны қорчалаған, қорчалау комитетінден де темсілжілер келіп, анда бөле бір қарар алынған әді археологик қазылар алып барылсын дейі, ве кипуның да ярдымынен бізім мутехасысларымыз Эмил Бей Шақсен, меселі анда қазылар алып бардылар, ве анда әм ақчылар, әм де бөле әскі о дәвірге айыт олған фаянс парчалары ве да башқа шелер тапылды. Ве о сон сізін айтқаныңыз дайын
бу медени мирас оларак жервелге алынды ве корчалав астына алынды девлет тарафындан, ама соң бу инсан шахси оларак бір экспертиза сымарлап, озын дамартысын, озын топрағын, анда қач сотка есе, о корчалав астында олған топрақтан чықарды озын дамартысын, ве соң құрыжылық башлады. Кенеде бұнын аляқалы анда ясақлар қойылды, ама шынды о насыл дейік, бір парча дини факторны да куланмаға башлады, ве шынды китшат ішті яқшы дегіл, яғни біз дини идари оларақ бұндан асла разы дегіліміз. Друзья, мы на айтынске он елдан берлем бу мәселе бойынша иш алып барыла. Мы на дефаларче айтылды, амма дабыр керек айтайық. Мы на бу объектнын халқымыз ичун эмиеті насыл? Калга Султан, оны элбеттеки тарихчелеріміз аңлатса, да, яхшы изат етерлер, ама қысқа оларақ мен білгенім қадар, Калга Султан бу хандан сон екінші инсан олған. Ве, демеки хан сарайдан сон екінші ерде тұрған бу объектор о кадар яни ве о бүйүк бир топуракларны идаре этеди, демеки ак мечит, ондан соң карасу базар ве илахры бу жол бою топуракларны иште бу калга идаре этеди ве хан бир жерге кеткени вакыт о девлетни да идаре этеди шу жерден, яни о ханнын жерине калган бир инсан еді. Ве да соң хандан соңра тақтқа отырған кіші, тақт хан намзеті еді. Бұл калға дегеніміз инсанлар, ве менгли герай хандан башлап, анда онларча біздің бүйіклеріміз, сияси бүйіклеріміз шу ерді яшап, о ерден кечкендір. Оның үчін, о әмде біздің халқымыз үчін, біздің сияси тарихымыз үчін пек мұйым, әмде Ахмеджит шері үчін мұйым. Яғни о ер, чүнкі о Ахмеджит шеерінің тарихынды пек эмиетлі бір парчасы. Оның үчін тек қырым татарлар үчін дегіл, қырымда яшаған башқа инсанлар үчін ве Ахмеджит шеер ве оның сакинлері үчін де бұ пек мұйым бір тарихи бір объекттір. Оның үчін оның қорчаланып қалмасы эсасында тек біздің менфаатымыз дегіл, біздің интересіміз олмамалы. Оның қорчаланып қалмасы үчін Ахмеджит акимиетінің де мында насыл дейік бір іштырағы олмалы, анда да оның менфааты бар. Ве анда бұ насыл дейік объект кенеде тікленмек керек, ве бұтын зияретчілерге, істегенлерге о ер халқа ачық бір шекілде чалышмақ керек. Ама ең эсасы Ахмеджит ве этрафта чок топрахлар бар. Инсанлар ев курмак истеселер, яки башка бір алыш-веріш меркезі, башка ши япмак истеселер, олар анда оны курмалылар. Не үчін келіп тұрып илле біздің бөлі хансарайдан соң ең бүйік олған тарихи мирасымызға көз тіккенлері әлбеттеки бізде базы суалер доғыра. Ве шуну да айтмақ істейім, бұныңнен бу топрақларының айыру қарары 13 жылында қабыл етілді. Яғни ең азындан кағытларда о шекілде кече. Ве шымды анда инсан озының ерінде не үшін біз қанунсыз құрыжылық алып бармаға башлады дейік? Чүнкі о анда часовня құра еміш. Ама о ер ев құрмақ үчін айрылды ең азындан. Яғни анда бөле дини бір иншаат алып бармаға инсанның ақы жоқ. Емде о динлер арасы бір қауғаға, шаматаға кетіре. О динні қолланашынды озының топырағыны қорчалап қалмасы үчін. Іште біздің рацызлаған хусус бұдыр. Друзья, бұна бұ мезуны девам етерек. Білеміз ке, 5 жыл ішінде діни дәре тарафындан мұна бір чоқ іш япылды діни объектлерінің муфтият бүлкетіне қайтарылмасы үшін. Мұна бұ 5 жылық ішінің нетижелеріні чықара білерсіз? Әлбет чықарма мүлкін. Біз башта бір зынжырлы медресе әлбеттеке ода еллар бойынша әнді Муфти Ефендіміздің ондерлігінде, ел башчылығында о биналарының дини идареге қайтарылып, озының тарихи вазифесіні ижра етмек, еда етмек үшін оғырашылды. Ве мына
Буйыл бухарар чықсы, чықты мына бір қач ай эвел, ве біз енді оның іште инкшаф үчін ве ескіде насыл ки обызын маневи дини тәсіліміздің меркезі олды, бұ шекелді қуланмақ үчін біз енді әрекетлер көреміз. Бұ қайтарылды. Онан ғайры кезлевдеки, мәселе, хан жәми, егер бұ зынжылы медресе қулануға қайтарылған олса, безвозмездное пользование оларақ қайтарылған олса, мәселе, кезлевдеки хан жәми бізін мүлкіміз оларақ, яғни в собственность қайтарылды. Бұ да бүйік бір ютықтыр мен белесем. Тарихи абидемиз вешинде біз текие дервишев деп айтылған, бу кенеде тарихи бір абидемиз ве дүнияже белі олған мевлеви тарихатының бір ері олған, ебет бу абидемизын да дини идаремізге ве демекі халқымызға қайтарып алмаға ве кележек несілерімізге оны қорчалап қалдырмаға мына наил оламыз енді. Аман-аман соң адымлар қалды. Алла қысмет етсе, мына бір-екі афта ішінде біз бұны да әлетежекміз. Мына ярын, мәселе, бұныңнен алақалы бұ госкомитетте бұ соңки топлашу қысмет олса кешмек керек ве біз аңлашма мәдделері үстінде егер келішсек, қысмет олса, бұ аңлашма имзаланачақ, яғни қол қойылачақ. Онан ғайры Қырым бойынша бұ вақытке қадар бақылмағанда башқа объектлер де бар. Мәселе, ескі Қырымдаки Узбек хан жамисы, о анда пек мүшкіл вазиетте еді, ве кяғытларда мен шынды теферуат, бөле тафсилятқа кіріп отырмайым, ама бір қарышықлық анда бар еді. Оның үшін МО, МДБ башқа бөле объектлер бесхоз оларақ, меселе, акимиет, ерлі акимиет, савхоз олсын, яки шеер акимиеті, оз үстіне ала оны, ондан соң бір ел кешкен соң дини идареге оны қайтара. Оның үшін бұтын мұсулман мирасы бойынша ескі, МДБ яңы біз бөле еврақ жиетінден тертіп низамға кетірмек үшін бүйік ішлер алып барамыз, ама бұ әлбетті ке бюрократик базы адымларынан бағылы, әр вақыт бізден бағылы дегіл, ама бөле әмін адымларынан біз оғе күтеміз ве баяғы ішлерді бежерілді демеге мүлкін. Гүзел. Айдырожа, мұна бұ ерлерінің, бұ объектлерінің сақлап қалмасы үшін, не үшін, бізлер үшін ұқадар мұйым? Чүнкі әгерді еврақлар, әгерді документация келекілі олғандайын олмаса, ондан соң чоқ проблемалар яшайы. Башта бір шымды, о ерлерінің чалышмасы, ачылмасы, свет коммуникация, яғни башқа коммуникацияларының құлануынан аляқалы проблемалар ола. Бұ бір. Екіншіде, біз о топрақларыны ве оның үстіндегі биналарыны дини идаремізге алған соң, о келечек несілерге қала енді оның тапусы, яғни оның мүлкиеті Қырым мұсулманларында ола. Ве шу Қырымда бір дәне мұсулман олса біле, о дини идаренің үстінде, дини идареде халқының бір муэссесесідір. Демек ке, о біз оны халққа қайтарып алған, ве документально біз бұны тезжиллеген оламыз, яғни қайт астында алған оламыз, яғни халққа қайтарылған ве халқындыр деп бұ қайт етілген ола, бұ мұйым. Ве үшінші оларақта біз фарқлы бір, демекі дини аңлайышлар, фарқлы фырқаларының бөле халқ ішінде бұ объектлерде, бұ ерде бір айрылув ве ішлерінің алып барылмасынды оғыны алған оламыз. Чүнкі дини идаренің үстінде олмадымы, сен претензия предъявлять еткенің вақыт, девлет олсын, ерлі акимет олсын, меселе алушта ве ел ақыры, бізлерге бұ топрақ сенің дегіл, яки бұ бина сызын дегіл, нечін сіз дини идаре оларақ мында бір итырас білдіресіз деп айталар. Оның үшін құрылтайымызың Қырым татар халқының милли құрылтайының қарары бойынша ве Қырым мұсулманлары дини ида Қырым мұсулманлары құрылтайы бойынша бұтын дини абиделер ве топрақлар Қырым мұсулманлары дини идаресіне берілежек деген қарарлар бар. Оның үшін біз милли құрылтайымыздың ве дини құрылтайымыздың қарары бойынша бұтын бұ ішлеріні албарамыз ве соңына шығачақмыз. Біз бұ манада қарарлымыз. Бір шейіні де айтмаға ұнуттым. Алуштада олған бұ Ашағы Мале жамисы, о да тарихи бір жамидыр, о да дини идареге берілді. Қысмет олса, анда да керек олған адамлар
атылып, МО-МДБ бутун жамилерде бізін истегіміз орф адетімізге уйғын оларақ. Орф адетімізге уйғын оларақ. Милетіміздің менлігіні сақлап қалажақ бір шекілде бутун дини мерасимлер алып барылсын. Ама халқымыздың ярдымынен, ярдымы олмадан біз оны япып оламамыз. Ве бұ біздің халқымыз үшін бұле стратегик бір эмиетке сайып олған бір шейдір. Чүнки егерде анда фарқлы культурларға, фарқлы аңлайышларға көре ішлер алып баралса, мәселе худбе қырым татар тілінде оқынмаса, ве худбазы фырқалар, мәселе, озының эджнеби идеологиясына уйғын оларақ, мәселе, джума намазларда дин аңлатсалар, бізге тіл керек ме, орф адет керек ме, дуалар керек ме, мевлютлар керек ме, вейляхры шеклінде ішлер алып баралса, о вақыт біздің ішіміз хараптыр, яғни, милет оларақ оз ватанымызда. Эр бір мусульман, эр бір қырым татары бұны аңламақ керек. Дини идаре оз менфаат үшін әрекет етмей. Дини идаре бұ халқын мирасыны сақлап қалмаға әрекет ете. Оның үшін әркес, ең азындан, дуасында бізлеріні аңымақ, Аллаху Таладан бізлерге ярдым тілемек керек. Ама дазия де елінден келсе, инсанларының, еч олмасам, бір ерде сес чықарып, біздің албарған ішлерімізге қошылып, елінден келгені қадар бізлерге ярдым етмек керек. Бұ шекелде о, озыны ярдым еткен ола. Әбет. Мына бұл ішілер бұл мұфтиятың айры бір еңеліші. Келіңіз башқа саларға кечек. Мына білеміз ке, бүгінгі күнде фаал суретте мына діни мариф ве тасил салары да инкишаф етмекте діни идаре бойынша. Мына бұл ақында тафсилат олара қайтыңыз. Біздің медреселеріміз чалышмаға девам өте. Базы эврах, яғни бұл оформление проблемалары себебінден 14-15 сенелерінде афызлық курсымыз бір парча тоқтаған еді, ама яңылмасам егер 16-й илдан башлап, я да 16-ын соңында, 17-й илдан башлап, о да ішке түшті, демек ке, Азовская, яни қалай еркек қыз медресесі, афызлық медресеміз кенеде әвелден, 14-тен әвел олғаны дайын фаалиетке девам еті. Оның үшін фырсаттан файдаландым, мен бұтын динні огренмеге авесли олған біздің талебелерімізді, балаларымызды чағырам, қыз олсын, еркек олсын, ана бабалар олсын балачықларыны кетірсіндер, іш сақынмасынлар, қорқмасынлар, біз анда біздің орф адетімізге уйғын бір шекілде тасил алып барамыз, ве балалар анда әмде дини тасил алалар, әмде бұ башқа мұзбет ілімлеріні де огренелер, яғни мектеп дерслеріні де олар анда кечелер. Оның үшін талебелеріні дәвет етеміз. Ондан ғайры біздің Қырымда, жәмілеріміздің янында Құран ве темел дини білгілер деген дерсілер имамларымыз тарафындан алып барыла, дазияде әр кішілер үчін ве ханым ожаларымызды жәмілерді белі бір күнлерді, афтада бір күн оламы, екі күн оламы қадын қызлар үчін де дерсілер алып баралар. Ондан ғайры біздің Ахмеджитте бұл әйтім меркезіміз, яғни тасил меркезіміз бар, учебный центр, анда да балачықларға яңы ұсулларда, земаневи ұсулларнен әм бөлі мектептен әвел, яғни бала бақчасы чағында олған, яшында олған балачықларға дин курслары алып барыла, әмде мектепке башлаған балачықларымызға, әм қыз, әм оғлан балачықларымызға дерсілер алып барыла. Земаневи бөле ойын шеклінде біз милли ве дини қиметлерімізді балачықларға ашламаға әрекет етеміз. Біз дини идаре оларақ шуну аңладық ке, балларымызға егерде біз бұ қиметлерімізді, дини ве маневи ве милли қиметлерімізді мектептен әвел яшында ашламасақ, яғни, меселе, 3 яшындан башлап, 3-7 яш арасында бұ темел қойылмаса, да соң огретмеге пек қиын. Бұ вақытларда, инсанның тілі чықып башлаған вақытларда, инсан дүниянен танышмаға башлағанда, психологиясы бөлі, шекилленмеге башлағанда бұ қиметлер сіңдірілмелі инсанның аңына, рухына,
тіліне, мәселе, да, соң инсан унутса біле белі бір вақыт, мәселе, қырым-татар тілінде лафет месе, яда бойле динини огренмеге девам этмесе, истегенде окене оларны озын аңындан кенеде чыкара, чыкармасы, хатырламасы колай ола. Ама егер бу чагда огретилмесе, да, соң о кыйын ола. Оның үчүн халқымыз, хусусан айдынларымыз, зиялы деп айтканымыз инсанлар ве элбетте китек оларнын меселе алып баражагы иждегил, онын мадди тарафы, материальный тарафы бар, бызын иш адамларымыз кошылып, біз демек ки бала бақчаларны ачмақ керекміз. Беклемемек керекміз, девлет не вақыт япар, яки дини идаре япсын, яда да башка, йок, біз халқ оларақ оны япмақ керекміз. Кімсе бізге келіп, Қырым татар халқы, сізің бұңа ихтияжыңыз бар, бұйырыңыз, деп кімсе келіп бермеді, ве бермейжек. Біз озымыз бұны япмақ керекміз, ве девлеттен де талап етмек керекміз, әлбет. Ама қанун бар, қанун бар. Саңа керек олса, ал, ве яп. Оле есе, Қырым татар халқының, тілінің, культурасының ве, демек ке, маневи қиметлерінің қорчаланып қалмасы үчін бұ адымлар атмақ керек, о бізге керек. Оның үшін оны біз атажақмыз, о адымларыны атажақмыз, о адымларыны япажақмыз. Башқа бірсі япар, япсын де беклеп отырсақ, о олмай жақ. Оның үшін біз яңы несіліні етіштірмек керекміз ки, о яңы несіл да соңра девлет дайресінде чалышсын, башқа ерде Қырым татар халқын менфаатыны қорчаласын, біздің халқымызны темсіл етсін. Меселе, ама егерде бұ тербие меселесіне біз керек олған эмиетіні көрсетмесек, башқа түрлі о олмайжақ. Оның үшін, мен белесем, мында мұйым олған екі шей. Бірінжіде, зиялларымыз. Демек ки, университетіміздің ожалары, меселе, доктор осын, доцент осын, профессор осын, четте отырмайжақ. Кележек мынамында телеканалға, озының сияси симпатияларыны, севем, севмейм меселелеріні четке қалдыражақ. Ватан седасы оламы, шу телеканал оламы, кележек аңлатажақ. Мындан олмаса, фейсбукы бар, башқас ичтимаи ағлар бар, аңлатажақ. Джематқа сесленежек, дердінен пайлашажақ. Ве бір далға башланажақ. О тек дин адамы оларақ біздің айтқанымызнен бітежек шей дегіл, зиялылар бір фикір далғасы башлатмақ керек. Ве о фикір далғасына мадди оларақ иш адамлары қошылмақ керек ки, андан бір нәтиже мейданға келсін. Йоқса, инаныңыз ки, әркес Аллахның огінде месулиетлі олыр. Аллахның огінде чыққанда әр бір университет ожасы. Эр бір иш адамы Аллахның огінде жевап бермеге мәжбур олажақ. Аллаху тәлі дейжек ки, мен бұт тіліні, Қырым татар тіліні, сізге эманет етмедім ма? Еттім. Бұ культураны, меселе, түркісі олсын, ойыны олсын, хайтармасы олсын, башқа шии олсын, сізге орф адетіні эманет етмедім ма? Еттім. Сіз не аптыңыз, сіз оны зиян еттіңіз, қорчалап оламадыңыз, дейжек. Бұ ватанны сізге эманет етмедім мі? Сіз не аптыңыз? Оның үшін әр кезден сорғу суал олажақ. Оның үшін мен мына келем ішке бір дерсімі алып бардым, айлығым алдым, яда, меселе, бір түкеным бар, бір рестораным бар, да, башқа шиім. Мен чалыштым, қазандым, ев құрдым, машина алдым, балай остырдым, евлендірдім. Йоқ. Еркезінің мұтлақа социальный нагрузкасы бар. Джемиет огінде месулиеті бар. Зекатыны берегек, садақасыны берегек. Илім адамлары де, олар да илімнің, білгінің зекатыны берегек. Эр шейінің зекаты бар. Оның үшін эрке зекатыны одейжек, ве Аллаху Таляның огінде теміз ақ бөлі алын іле чықажақ, о дүнияда халқ үшін, милет үшін, япқан хайр іш үшін жевап берегек о вақыт. Ай, друзья, мы нам сосчёхать нас инсанлар кошелмах кереке. Нас из нас укрыл нас же. Бу меселе, бугун кикунде нас культура. Бреку дахамас бар, бульку нуса сизин укрыл. Бу меселе, бу олым калым меселеса. Шымды квазиетте. Чунки біз бір чоқ Қырым татар халқының сақланып қалмасы үшін, ассимиляцияға оғрамамасы үшін, меселе, чоқ бөле проблематичны дейміз, сааларымыз бар. Ама бізлер базы вақыт
оны башқа бірсі япмақ керек, яда девлет япмақ керек деп айтамыз. Әлбетте девлетін япмақ керек оған шейлері бар, ама оны біз итеклемесек, біз талап етмесек, о іш ерінден күтмес. Оның үшін мында конструктив бір яқлашым керек деп түшінем. Куреш дегіл, талап олмақ керек. Там куреш душманнен ола білір. Там, ама біз талап етмек керекміз қатты бір шекілде. Бұл біріншіде, екіншіде, еркез бұңа қошылмақ керек. Четте дарылып отырса, кімсе бұны япмас. Ве шоң оларақ бір шейді айтайым, бір базы күчлер бар, мында шовинист базы күчлер. Қырым татарларының бұтын ичтимаи эснаслардан четлешіп, четте отырмасы, о инсанлардың ішіне келе, олар оны бегенелер. Сон олар барып, мында акимиетнен чалышалар, олар мында русларның, қырым татарларының бірлешіп, бірлікте қырымны құрғанларыны стемелер. О себептен біз бұтын бұ сияси ойынларға алданмайып, біздің ватанымыз Қырым. Біз мұндан не күте жегіміз бар башқа ерге, не де башқа бір ше. Айса, я мұнда адам ақылы фаалиет көрсетейік, я да біз бұ ернің тамыр халқы деп айтмайық, айса. Екі да не елымыз бар. Более гузель ноктада, дорогие, я и на массону на ете язык, эфир вахты муспек. А чех сагул нас бугун на студиям с намусафиролга, но зачем вы более а чех гузель себе это нас, зачем до чех сагул нас? Алла разосун. Урметли сержилер, меня на сихатрла там бугун студиям с намусафирок, храм мусульманлар муфтистен муавина, ай дорогие Исмаилов, олда. Более ликнем программа массону на кельды, ве кельджаки ферлерге хадар корушкенджем, салах не хал нас.